президенттік жастары кадрлық резервіне қабылданғандар орталықтарда ғана емес, өңірлерде де жұмыс істеу керек. Саясаттанушы Ерлан Саировтың айтуынша, бүкіл халықтың 42% облыстарда тұрады. Сондықтан жастардың білімі мен тәжірибесін осылай арттыру арқылы биік тұғырға шығар ғана абзал. Себебі жауапкершіліктің жүгі ауыр. Елдің тағдыры мен болашағы жастардың қолында. Оларды бүгіннен бастап мемлекет ісіне ғана емес, экономиканың әр саласында шыңдау маңызды, дейді саясаттанушы. 18 500 000 халықтағы жастардың үлесі жартысына жуық. Сондықтан жастар біздің еліміздегі экономикалық, әлеуметтік, саяси процестердің баршасында толыққанды қарастырылу керек. Сондықтан жастарға әлеуметтік және қоғамдық лифтілерді ашу, ол мемлекеттің ең негізгі миссиясы.